Мафия ойнайтын адамдардың типтері. Бопты, онда мені шығарыңдар, бірақ осы ойыннан кейін мынаны шығарасыңдар. Мен жейтінмін, сразу картамды аша саламын. Аша салайын ба? Аша салайын ба? Доктор оянады. Доктор, мен емде, мен емде. Мә, өзіңден де қуып кетпе. Мен. Не істейміз, дауыс береміз ба или бір ұйықтап аламыз ба? Еш, неғып сен активный болып кеттің, е? Жаныңнан бері Ей, активный қой, болып- досым, алдыңғы ойында вообще сөйлемей өттің ғой сен. Ой, иә, мафиямын. Сразу пальто етіп қой, мен қызарып кетемін ше. Менің ойымша, Неха сияқты. Өйткені жаңа мафия оянады деген кезде мына жақ шықырлап атты ше. Еш, қозғалуға болмай ма сонда? Мен осы, мен дауысымды Нехаға беремін. Мен Медетке беремін онда дауысымды. Міне, көрдіңдер ма? Көрдіңдер ма? Қалай ұйықтайды? Мафия оянады. Мафия өз таңдауын жасады. Алмайсыңдар ма? Ешқайсысын Ей, алмайсыңдар. жоқ, алмаймыз, брат, сен мафиясың. Аша берейін ба? Аш, аш, аш. Мә, жителімін мен. Брат, сен қуасың ба? Мороженое нанмен жеп жатсың ба? Иә, не болыпты? Тортты нанмен жеп жатсың ба сен? Қызық екенсің ғой. Бананды нанмен жемейтін шығарсың. Банан в шоколаде деген сияқты ғой үшін. Нан мен не да, банан да ыстық екеуі. Күшті кетеді. Қандай қандай адамсың сен? Немене бәле? Сен бауырсақты нанмен жеп жатсың ба? Інім, сен кімсің вообще? Ми жеп қойған шығарсың сен. Ей, сен бала, ей, ата аналар жиналысынан келе жатырмын мен қазір. Е, сабақ орындамайды дейді ғой сені. Күнделік толған екі дейді ғой. Қазір ана кітабыңды ал да сабағыңды оқи, далаға шықпайсың. Апайларына сөз қайтарады дейді. Е, қақтан шыққан білесіңдер сендер. Көзіңді ағытпа, ей. О, айуандар. Ата аналар жиналысынан келе жатырмын. И балаң сабақ оқымайды дейді. Апайға сөз қайтарады дейді, ерегіседі дейді. Сөйтіп, Апайың соттатып жібердім, болды. Сабаққа бармайсың, жарай ма? Өй, жаным менің. Жақсы болды ғой онда. Рахмет, папа. Рахмет. Деп айтады деп ойлап қалдым ба? Айуан ау, ей. Е, келгейші сен, ей. Сенің жынды көршің. Көрші, қалайсың, амансың ба? Жақсы, өзің? Үйлеріңде тұз бар ма? Бар ғой, иә. Май бере тұрсаңдар. Ол да бар, Бір иә. кішкене картошка мен қазан болса. Бар, иә, иә. Иә, кішкене бір нан болса. Ей, одан да біздің үйге келіп тамақ іше салыңдаршы. Сөйтейікші соны. Айгүл, келсеңдерші, сөйтейікші соны. Көрші, қалайсың, амансың ба? Үйге қонақтар келіп жатыр еді, бір бала жата тұрса үйіңе ше. Бір бала ғой, иә. Бір бала сыйған жерге тағы біреу сиятын шығар. Екінші бала жата тұрса, иә. Ақыры жатып жатыр екен. Мыналардың бәрі жата тұрсын, үйге сыймай жатыр да кішкене ше. Бала шағасымен келеді кішкене. Е, бұлар сияды ғой. Бірақ ана өткендегі төрт баланы қашан алып кетесің? Сол старый төртеуін шығарсай, вот новыйлар жата берсін. Қойшы. Иә. Бауыр басқа бек. Айдос, шығыңдар. Е, көрші. Міне, есіктеріңді әдемілеп жөндеп қойдым, көрші. Е, бұзылмаған еді ғой бұл. Сол кіріп шығып жүріп жаңа бұзып қойып, әдемілеп жөндеп қойдым. Шаршап кеттім. Қатыныңа айтып, ана бір шыбыз бір бәле құртып жібересің ау деймін. Қолын жуып алайын, иә, ваннаға кіріп. Ваннаның есігі істеп тұр ма? Ой, менің байым бүгін ішпеді ғой. Ішпеймін ғой мен. Неге ішпедің? Қалдырмадыңдар ғой, айуан ау. Мына мен іштің ғой, мына мен іштің ғой. Ей, менің балам өнерлі дегенде ананы шығарып қойдың ортаға. Өнерін көрсетсін дедік те. Е, мұрнынан шарик шығарған өнер ме, ана жерде ұялдық қой. Орамал іздеп кеттік қой бәріміз. Платошка десе. Е, платош жетпей қалды ғой анаға. Шай құйшы. Ана тойға конвертіне алып пустой бер. Е, кім біліп баратыр оны? Ешкім білмейді, болды, пустой кете берсін деп. А мен оған аты жөнімді жазып қойдым ғой. Фамилиямен бірге қосып жазбадың ба? Жазып қойдым. Сен құртып жүргенсің ғой бәрін, айуан ау. Бәсе, біздің тойға бәрі пустой конвертпен келді ғой. Ой, міне, міне, міне. Төркін мына әкеліп алғансың үйге. Үйге бір күн қонсын дедік те. Е, тойхананың жанында тиіп тұр ғой үйлері. Мына жерге таксимен келдік қой, таксимен. Қаға сыйдырасың. Қаға. Сен тілек айтпашы сен, қосағың мен қосағар деген не тілек анау, ей? Не болыпты? Ей, апам бір өзі ғой ана жерде, атам жоқ қой, ей. 60 жылдық қой бұл. Қосағым дегенді де дұрыс айтпадың ғой сен, айуан ау. Беташарда анау адам позор. Ойбай, тыныштық па? Тыныш емес. Е, әруақтардың жанынан ағып менің атымды жазып қойғансың, е, бір өзім шықтым ғой ана жерге. Жанындағылар жақта. Қой, кетейін, е, рахмет саған. Қайға? Атамның жанына. Мен ше? Сен құр шешеңнің қасына. Когда әнің тиктокқа тойып алған. Е, мен магазинге бара жатырмын, не әкеліп берейін саған? Мороженое жеймін, кәмпит жеймін. Е, мен сәл нервім бар. Екінші мынандай қылығын көрмейтін болайын, болды ма? Мен кімнің інісімін? Мен кімнің тәттісімін? Малдың. Мен кімнің әжексізімін? Ешақтың. Мен кімнің сүйкімдісімін? Сүйкімдісімін дейсің ба? Е, сен мына сөзін ана айнаның алдына айтып көрсей. Айна құс жүретін сияқты ше, өзінен өзі шытынап ше, көтін қысы. Мен кімнің аяйымын? Ёб твою мать! Блять, не шығарып тысшады, көтін қысып. Гр. Онке? Онгр. Онке, онке, он.